Армысыздар, қадырменді көремен. Біріккен ұлттар ұйымының шешімімен бүкіл дүние жүзінде қарашаның 25-нен желтоқсанның 10-на дейін зорлық-зомбылыққа қарсы халықаралық күрес күндері өтеді. Осы уақыт аралығында бүкіл әлем қоғам назарын аталған мәселеге аударып, түрлі шаралар ұйымдастырады. Бізде бүгінгі хабарымызды отбасындағы зорлық-зомбылық тақырыбына арнап отырмыз. Қазақ психологтар қоғамының мүшесі, белгілі психолог Жеңіскүл Хабаева студиямызда қонақта. Хош келдіңіз, Жеңіскүл ханым. На пандемия кезінде отбасындағы зорлық-зомбылық көбейіп кетті. Ақш пен Австралияның мамандары пандемияның өзі адамға әсер етеді, агрессияға итермелейді дейді. Сонымен сіз келісесіз бе? Әрине, атана бұға дейін жұмыс басты болды. Ал енді пандемия кезінде барлығы үйде бір жерде отырғандықтан, әр қайсы өзінің жаңағы мінез құлқына баға бере бастады. Келіспеушілік болды. Жолдасы жарын түсінбеу, бала ата-анасын түсінбеу осыдан басталды. Сондықтан да біз сол кезде Zoom арқылы бірнеше облыстық семинарларға шығып, көп қолдау көрсеттім адамдарға. Сонда бұл негізінде бір жағынан біздің отбасына көп уақыт бөлмейтінімізді дәлелдейді. Солай ғой? Енді мына отбасындағы зорлық, зомбылық әйелдер мен балалардың психикасына әсер етеді. Сол туралы айтып кетсеңіз. Ыбырай Алтынсарин жақсы сөз бар. Әке мен баланың достығы ең басты құндылық дейді. Осы құндылықтың дәлелі болу үшін қазіргі таңда біз әкелеріміз арқылы бір жақсы клубтар немесе кеңестер құрсақ, сол кезде әке баласына тәрбие берсе, ал өзінің жарына деген сүйіспеншілігін көрсетсе, бұндай зорлық-зомбылық болмас еді. Отбасындағы зорлық-зомбылыққа араласуға болмайды. Ол отбасының ішкі мәселесі деп біздің азаматтарымыз айтады. Енді біздің әріптестеріміз осы мәселе туралы сауалнама жүргізіпті. Соған назар аударайық. Отбасында зорлық-зомбылық болып жатса, оның міндетті түрде оған қоғам тарапынан, әлеумет тарапынан, жақындар тарапынан араласу болу керек. Және ол құқықтық тұрғыдан ойлаймын, ол кәдімгі жүзеге асу керек деп. Өзінің жеке тұлға ретінде санайтын адам осы тәуелсіз мемлекетте зорлық-зомбылық көрмей, емін-еркін өмір сүру қажет деп ойлаймын. Зорлық-зомбылық шектен тыс болып жатса, оның араласуына дұрыс деп есептеймін. Әрине, біреудің мәселесі не қол соғу, шындап та бұл дұрыс емес деп кейбіреулер ойлайды. Егер де біз қатыгездікті көріп тұрсақ, оны жай қарап тұра алмаймыз ғой. Сондықтан екі жақты ой әрқашанда болады. Енді бұл өте нәзік тақырып. Қазір біздер мына учаскелік полицияларға барған кезде де айтады, жалпы отбасылық зорлық-зомбылық болған кезде бірден бас салып біз бармаймыз, әрине тіркейміз дейді. Содан кейін жаңағы ары қартай істі қозғауға, одан кейін жаңағы тым шиеленістіріп жіберуге асықпаймыз дейді. Міне көріп отырсыз, пікірлер әртүрлі. Осыған алып қосарыңыз бар ма? Бұл жерге араласу керек. Егер біз қоғам болып күреспесек, осындай зорлық-зомбылықты олайын деп тұрған отбасыны біліп, біз тиісті жерге қоңырау шалу арқылы біз ол отбасын сақтап қаламыз. Сондықтан да араласу керек деп ойлаймын. Отбасындағы мәселе ол қоғамның мәселесі деп айтсақ болады ғой. Болады. Мен сізбен толық келсем. Ата-ананың өз төрт түрге бөлінеді жалпы. Ол жаңағы авторитетті ата-ана, авторитарлы ата-ана, қамқоршы ата-ана, немқұрайлы ата-ана деп. Егер біз ол жерде ата-аналық жұмыстарымызды дұрыс атқара білетін болсақ, ау бастан баланың кішкентай кезінен бастап, ондай зорлық-зомбылыққа жол бермес едік. Бұның дәлелі маған келген клиенттерім ішінде анасының екінші рет тұрмысқа шығуына байланысты қызының өміріне немқұрайлы қараған аналар, немесе әкенің жаңағы ұл баласына берген тәрбиесінің немқұрайлығынан ұл баламыз қылмыскер болса, қыз баламыз жезөкшелікке айналып кетіп жатыр. Бұл үлкен қоғамға келген апат деп айтуға болады. Бізде осы ұят деген нәрсені алып, шындықпен жұмыс жасайтын уақыт келген сияқты. Менің өзіме келіп жатқан адамдардың да психологиялық гигиеналық мәдениеті дамып жатыр, түсініп жатыр. Ақ пен қараны ажыратын уақыт келді. Сондықтан да осының ашылып жатқан себебі осы зорлық-зомбылықтың. Мамандар осы отбасындағы зорлық-зомбылық балаларға әсер етеді. Бала өскен кезде сол жаңа әкенің анасына жасаған әрекеттерін өзінің отбасында да жасайды дейді. Сонымен сіз келісесіз бе? Бұл жерде әке көрген оқ жанар, шеше көрген тон пішер деген жақсы қазақтың бір мақалы бар ғой. Сондықтан да ол бала көрген істейді, айтқаныңыз істемейді.
Ал өсе келе бала ол өзінің санасына береді. Мүмкін ортада ол өзгеру мүмкін. Кезінде көріп өскен қорлығын, зорлық-зомбылығын ол жасамауы да мүмкін. Бұл жерде ол адамның санасына байланысты. Қылмыстық істер бар бізде. Ол жерде әкесі жаңағы балалардың анасын кейбірде балалармен бірге өртеп жіберген. Ол енді ол бір күнде болған жағдай емес қой. Олар әкімшілікке де барған, полицияға да шағымданған, бірақ шара қолданбаған. Енді мүмкін шара қолданғанда мүмкін олар тырғалар меді. Қоғам не істеу керек? Мысалы көріп тұр ғой. Ондай жағдай болып жатыр. Бұл орайда дағдарыс орталықтары жұмыс жасау керек. Зорлық-зомбылыққа байланысты жаңағы білім ошақтарында зорлық-зомбылықтың алдын алуға тәрбие сағаттары жүреді ғой. Сол балаға жан-жақты сенім телефондары қалай қоңырау соғу керек екенін және де дағдарыс орталықтары бар екен сол мектепте айтып түсіндіру керек. Біз деген ондай жағдай туындағанда әлеуметтік психолог болады бізде, психолог және сол топ жетекшісі және әкімшілік бірге жұмыс жасаймыз, баланың үй жағдайына барып тексереміз. Жалпы оған дейінде әр бала өзімізге бізге келгенде әлеуметтік карта деген болады, әлеуметтік картасын толтырамыз. Ол жерде баланың барлық жағдайын тексеріледі. Сол арқылы егер сол жерде жаңағы жартылай жетім бала болса, немесе әлеуметтік жағдайы төмен балалар болса, жалғыз басты аналар болса, біз өзімізге тіркеп сонымен жұмыс жасаймыз. Енді баланың зорлық-зомбылықтың құрбаны болған анықтайтын қандай индикаторлар бар? Психолог мамандандырылған болу керек, өзінің білімі жеткілікті психолог болу керек, яғни ол диагностик болу мүмкін, ол арт-терапевт болу керек, баланың мен бірге жұмыс жасау керек. Мен баламен мысалы өзім, алдыма келген баламен сурет салғызу арқылы анықтаймын. Ол жерде бала өз ойын салады, өз ойын сурет арқылы белгілейді. Сөйлесе келе бала барлық шындықты сол жерде айтады. Мен осы Англияның психологымен жұмыс істеген болатынмын. Менің бірнеше лицензиям бар дейді. Ол біреуі жаңа балаларды мектепке дайындаған кезде жаңа қарайды екен де өзінің қорытындысын шығарады екен. Ал енді ана екінші лицензиясы ол айтады қылмысты болған балалардың жаңа әрекеттері туралы, олардың жаңағы психикасы туралы қорытынды бере аламын дейді. Бізде мысалы енді психологтар сондай бөліне ме? Енді бұл жерде қазақ психологтар қоғамының ерекше атап өткім келеді. Ол жерде біз көптеген ақпаратты аламыз, бір-бірімізбен жұмыс жасаймыз. Сіз бір адамның жанын тәнімен жұмыс жасайсыз. Оның ішкі жан дүниесін түсіну арқылы көптеген сауалнамалармен жұмыс жасайсың. Сол кезде ол психолог мамандандырған болу керек. Енді мына қазақ тілді психологтардың қауымдастығы бар, иә, солай ғой? Иә, бар. Ол енді Алматыда ма, жоқ әлде Астанада да бар ма? Алматы қаласында. Қазіргі таңда ең басты бізде елімізде болып жатқан мына құқық бұзушылық, аутоагрессиялық әрекет, суицид дейміз ғой, және мына зорлық-зомбылық. Осы салада сен өзіңді маман ретінде көрсең, қол ұшын беріп, жаңағы барлық тренингтерге, психологиялық жұмыстарға атсалысып, өз жұмысыңды көрсету. Бір сөзбен айтқанда. Енді тағы бір жағдай ол мына онлайн соттар. Осы жаңадай отбасы туралы істерді қараған кезде балалардың өзінің пікірін сұрайды ғой енді. 10 жасқа толған баланың мысалы да. Сонда қасында әкесі тұруы мүмкін. Ол қорқып басқа көрсетім беруі мүмкін. Осы қаншалықты тиімді? Бұл жерде зорлық-зомбылықта келетін болсақ, онлайн соттан көрі офлайн болған дұрыс өйткені, қандай адам болса да заң алдында ол жаңағы өзін жауапкершілігін сезінеді. Экранның ар жағында тұрып жауап берген қалай, соттың алдында жауап берген қалай. Онлайн кезінде мен ата-аналармен жұмыс істедім ғой. Сол кезде ата-аналарымыз келе бермейді сіздің жұмыс жасап жатқан жеріңізге. Оның пайдасы экран арқылы біз сөйлесе бердік. Ал егер сотта олай жалғаса беретін болса, ол әр адам өзінің жауапкершілігін жоғалтып қояды. Бала өз ойын айта алмайды, әйел өз ойын айта алмайды. Ол зорлық-зомбылықты одан арма көбейе береді деп ойлаймын. Зорлық-зомбылықпен қалай күресуге болады? Қандай жолдар бар? Зорлық-зомбылықпен біз қоғам болып күресуіміз керек. Осы жан айқайымыз шыға жеткізе білуіміз керек. Әр отбасында отбасы болмай тұрып, қыз бен жігіт ертең сол отбасыға жауаптымын ба деген сұрақты өзіне қоя білу керек. Сол жауаптылықтың арқасында ертең өмірге келген балаға жауаптымыз ба деген сұрақты қой керек. Әзіргі таңда осы жауапкершілік азайып барады жастардың бойында. Мен қазір өзімнің тәжірибемде жұмыс жасаған жастарға айтам, мен сіздердің ата-аналарыңызды тәрбиелей алмайтын шығарым, бірақ мен сіздермен бірге жұмыс жасағым келеді, сіздерді бірге тәрбиелегім келеді деп айтам. Бүгін өте
маңызды мәселе көтерілді. Студиямызға келгеніңізге рахмет. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Зорлық-зомбылыққа қарсы іс-қимыл жасау туралы заң Қазақстан Республикасының конституциясына негізделген. Заң жобасы осы негізгі заң және Қазақстан Республикасының өзге де нормативтік құқықтық актілерінен тұрады. Тұрмыстық зорлық-зомбылыққа қарсы іс-қимыл мынандай принциптерге: заңдылыққа, адамның және азаматтың құқықтары, бостандықтары мен заңды мүдделерінің кепілдігін сақтауға, адам мен азаматтың тәніне немесе психикасына азап әкелуге жол бермеуге, отбасын қолдау және қорғауға, тұрмыстық зорлық-зомбылықтан зардап шеккендерге көмек көрсету кезінде құпиялылықты сақтауға, өмірде қиын жағдайға душар болған адамдармен жеке жұмыс жүргізуге негізделеді. Тұрмыстық зорлық-зомбылық үшін кінәлі тұлғалар Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 73-ші бабы бойынша жауапкершілікке тартылуы мүмкін. Ал олардың әрекеттерінде қылмыстық құрамы бар болған жағдайда Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексі бойынша басқа да баптармен қылмыстық жауапкершілікке тартылады. Қадірменді көрермендер, сіздер құқықтық мәселе тұрғысынан өз оқиғаларыңызды студиямызға келіп баяндай отырып, сұхбат барысында мазалаған сұрақтарыңызды қоя аласыздар. Заңгерден кеңес алғысы келген Ұлбосын апайдың жасы 75-те. Қартана қызы мен күйеу баласына өкпелі. Қартайған шағымда баспанасыз қалдырып, мені аямағандарды заң аясында жауапқа тартуға дайынмын. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз. Қай жерден келіп отырсыз? Алматы қаласынан. Алматы қаласынан ғой, иә? Қандай мәселемен келіп отырсыз? Менің 4 қыз, 1 ұлым бар. Сол 3-ші қызым бұрын мынау жаңа саудада істеген, Байзақова базарында күйеу баламен екеуі саудада істеген. Содан олар оборотқа ақшамыз жетпей жатыр деп маған үйіңнің документін бере тұршы, кредит алып сұрап алды документімді. Оригинал документ сұраймын. Апарып документімді әкелетті, справканы алып беретті, маған документті бермейді, өздері алып кетеді. Енді өз балдарым ғой, енді баяғынан қарағанда. Сосын мен жүре бердім. 2012-нің басы болу керек, ұмытпасам. Мама документіңді бере тұршы деп сөйді. Ең үлкен ұлы Финляндияға оқуға түсті. Сосын сол Дәулет, білесің ғой, каникулға келіп еді, қайтаруымыз керек. Тағы да ақшамыз болмай жатыр, сол 20 мың доллар құюымыз керек несіне. Соған тағы ақша таппай жатырмыз деп сөйді. Сосын оған да бір ауыз сөзге келген жоқпын, ойымда ешқандай ешнәрсе болған жоқ. Жарайды, айналайын, алып кете ғой дедім. Арадан бір күн өткесін звондады. Мама деді, келіп кетіңізші деді, не болды деп едім. Мына документті ескі деп тағы ломбардқа қояйын деп едім, алмай жатыр деп сөйді. Қаяққа барам? Үйінің қасында нотариус бар еді. Нотариуске келіңіз, мен сол жерде боламын деп сөйді. Сосын жарайды дедім. Ертеңіне сол бір жарты сағат, бір сағат бұрын бардым. Документің мынау ескі, мынаны жаңалап, маған өткізіп бермесең, маған бермейін деп тұр, сізді үлкен кісі деп, ақша бермейін деп тұр бұл сапары деп сөйді. Сол қол қойып үйіме кеттім. Бір күні ойда жоқ жерден, мен бір Ақтауға қыдырып кетіп едім, бір қызым той қылып. Қыдырып келсем, балам звондайды, мама срочно қайт. Не болды? Сот орындаушы келіп жатыр, үйді босат деп дейді. Қасыма бір қайнағымды ертіп барым, барсам, жаңа қызым атына өткізіп алған екен менің үйімді, қызым күйеу балама өткізіп берген екен атына. Мұсайып Базарбектің үйі пәлен уақыттан бері міне төленген жоқ, несі ломбардқа өткізді дейді ау деймін, төленген жоқ, үйді босатуыңыз керек, бір жетінің ішінде деді, жаңа сот орындаушы айтты. Айтыңызшы, қазір мысалы сіздің өзіңіздің талапыңыз, сізге сол үйіңізді қалдыру ма, жоқ әлде жаңа қаржы алу ма, сонда қалай? Ештеңе емес, үйімнің документін алып берсең болды жаным. Үйіңіздің документін алып беру деген енді оңай емес ол. Мына жерде сіз айтып тұрсыз, сіздің енді кешіріңіз, енді ол сіздің туған қызыңыз, енді айтуға да қиын екен да. Енді бұл жерде алдап кетті десеңіз, ол алаяқтық деп санауға болады бұны. Алаяқтық құрамы бар болу мүмкін. Енді сіз анасы болсаңыз да, ондай жағдайлар кейбірде орын алады. Енді сіз айтып тұрсыз ғой, нотариуске бардым деп. Сенім хат алып, мүмкін сол сенім хатты пайдаланып сатып жіберген шығар. Оның бәрін білу үшін не істеу керек? Айтып отырмын ғой, полицияға арыз түсіру керек.
арызды жазуға көмектесеміз? Полицияға арызда бердім мен. Өзі ауданының да арызын бердім. Жаңа бір мен қайнаған барады, сол шешімін алып жүретін. Бәрі сол өзі подарыққа берген дейтті, қайтары жібереді. Менің сізге беретін кеңесім біріншіден. Документтеріңізді көреміз ғой кейін. Мына жерде полицияға қайтадан арыз түсірсеңіз болады. Ол бір. Екіншіден, егерде олар қаулы шығарып, жаңағыдай алаяқтық құрамы жоқ десе, онда басқа ол жаңа қаулының күшін жою үшін прокуратураға арыздану керек. Жаңа айтып отырсыз ғой, сот орындаушылары келіп жатыр, жаңа айтып отырсыз, полиция айтады, сыйлыққа өзіңіз берген екенсіз деп тұрсыз ғой. Өзінің бір ғана жалғыз үйін ешкім сыйлыққа ешкімге бермейді. Сіздің үйіңіз жалғыз үй ма? Жалғыз үй. Сол үшін қазіргі уақытта уақытты өткізбей, ол ана шешімді алу. Жаңағы сот орындаушыға барып, одан қорықпай барып, қарағым, жаңағы қандай шешімді сіз атқарып жатырсыз, депсеңіз, ол сізге береді, көрсетеді. Анау бірінші шығарып бергенде өтірік болып шықты. Қазір маған күні бүгінге дейін Тәңір берген, Тәңір берген деген неден адвокаттан қазір көрсетем, сотқа шақыру келеді. Осы бір ай бұрында шақыру келді маған. Мынау 49 миллион қарыз, соған сен гарант болғансың деп. Бірінші алғандағы шығарғанда өтірік болып тұр маған. Қайта-қайта келеді. Күйеу балаңыздың әрекеттерінде алаяқтық бар сияқты. Ол менің жеке пікірім. Сіздің айтып отқаныңызша, ол басынан бастап алдап келді сізді. Солай ғой? Солай, солай. Иә, оны бірақ енді нақты бар ма жоқ па айта алмаймын ғой. Сол үшін кейін жаңа құжаттарыңызды көріп айта аламын. Енді мен қазір дәл қазір қайда барайын жаным енді соған жаңа басым. Сізді үйден шығарып атқан жоқ қой қазір? Шығарып атқан жоқ. Иә, сол үшін былай істеу керек. Ана шешімдерді алған кезде мына сот орындаушының істеп жүрген әрекеттерін заңсыз деп тану керек. Оныкі заңсыз деп арасында бір сөз қойып жаңағыдай жібере салсаңыз шағымды, соның шағымменен әлі созыла береді. Уақыт өтеді, уақытты өтіп жатқан кезде жаңа басқа істерді жасап алуға болады. Сонда сіз ешкім шығара алмайды. Оның әрекеті заңсыз деген бір талап арыз жіберсеңіз, сол жаңа сот орындап жатқан әрекеттерді тоқтатып қояды. Сондай заң бар. Менен сүйтіп ол сізді итеріп жаңа үйіңізден шығара алмайды сонда. Себебі сіз айтасыз, міне мен сотқа бердім, сотта сіздің әрекеттеріңізді заңсыз деп тану туралы талап арыз бар деп. Сол талап арыз ол бүгіт болады. Оны сізді итеріп сізді шығарамайды ешкім. Ол болсын апай, студиямызға келгеніңізге рахмет. Сау болыңыз. Сізге де рахмет. Қадірменді көрермен, заңгер кеңесі Айдарымен хабарымызды одан ары жалғастырамыз. Сіздер менің электронды поштама және Facebook желісіндегі парақшама көптеген сауал мен хат жолдаған екенсіздер. Олардың мазмұны да әртүрлі. Мына бір хат Ақтөбе қаласынан келіпті. Хатты оқиын. Сәлеметсіз бе? Сізге жауап бересіз деген үмітпен хат жазып отырмын. Мен 17 жасымда тұрмыс құрдым. Күйеуіммен тұрғаныма 15 жыл болыпты. 4 баламыз бар. 5-ші балама жүктімін. Оқымадым. Еш жерде жұмыс істеген емеспін. 15 жыл бойы тұрмыстық зорлық-зомбылықтың құрбаны болып келем. Ажырасып кеткім келеді. Үйім ешнәрсем жоқ. Соған байланысты балаларымды өзіме бермей қояма деп қорқам. Маған сіздің ақыл кеңесіңіз қажет болып тұр. Енді бұл жерде өте маңыздысы, сіз полицияға арыздандыңыз ба? Егер де арызданбасаңыз, онда сіз дәлелдей алмайсыз. Сол үшін алдымен полицияға арызданып, сол жаңағы зорлық, зомбылықтың құрбаны екенін дәлелдеу үшін сот тараптамадан өту керек. Ол сізге кейін көмектеседі. Құрметті көрермен, ажырасып кеткім келет дейсіз, үйім ешнәрсем жоқ, соған байланысты балаларымды алып қояма деп отырсыз. Жоқ, алып қоймайды. Біздің заңда онда ереже жоқ. Егерде үйі болмаса, қаржысы болмаса, онда анасынан баланы айыру деген. Сол үшін менің жеке пікірімше, қазіргі таңда уақытты өткізбей алиментке талап арыз түсіріңіз. Алиментке талап арыз түсіру үшін ажырасуында қажеті жоқ. Сонан соң ажырасу туралы арызыңызды да өткізсеңіз болады. Біздің заңымыз ана мен баланың құқығын қорғайды. Ешкім сіздің балаларыңызды ала алмайды.
Және де тағы бір айтатын жағдай, сіз айтып тұрсыз, бес балам бар дейсіз. Егер де балаларыңыз 10 жасқа толса, олардың пікірінде сот ескереді. Бұл өте маңызды. Сол үшін ажырасудан қорықпаңыз. Келесі хатқа кезек береміз. Сәлеметсіз бе? Менің есімім Сандуғаш. Ауылда тұрам. Інім әйелімен ажырасып кеткен. 15 жастағы баласы бар. Бала анама бармайым, әкемен қалам дейді. Келінім ажырасып кетсе де, күйеуімен бір үйде бірге тұрады. Бала бұрынғыдай әкесінің қамқорлығында. Келініміздің 10 айдан бері інімізден алимент алып тұрғанын жақында білдік. Ол алименттің қаржысын балаға емес, өзінің қажетіне жұмсап келеді. Осы заңды ма? Сандуғаш ханым, бұл жерде не істеуге болады? Сотқа жүгініп, жаңағы алимент туралы шешімді бұзу керек. Себебі негізінде бала әкесімен бірге тұрып жатыр. Әкесінің қамқорлығында және де баланың пікірі сотпен ескерілмеген. Баланың әкесі сотқа жүгініп, баланың өзімен тұратынын бекітіп алу керек. Бұл жерде сот баланың пікірін ескереді. Сонан соң әйелінен алимент өндіріп алса болады. Ал енді бейне сауалға кезек берейік. Сәлеметсіз бе, Айман Мұрат қызы. Менің атым Мадина. Сізге қояр сұрағым, біздің көршіміз жиі арақ ішіп алып, үйінде айғай шу шығарып, елге тыныштық көрсетпей, әйелін, балаларын ұрып соғады. Біз жанымыз ашығандықтан көмектескіміз келеді, бірақ біз қорқамыз. Біз полиция қызметкерлеріне хабарласуымыз керек пе? Әлде өзіміз барып бұл мәселені шешуіміз керек пе? Құрметті Мадина ханым, біріншіден полицияға хабарласу керек. Полицияға жүгіну керек. Себебі бұл полицияның жұмысы. Егер де сіздер отбасына жаңадай килігіп, немесе кіріп жаңадай не болып атыр деп барып, тағы да бір әрекеттер жасайтын болсаңыздар, ол біріншіден қауіпті. Екіншіден олар ертен бір-бірімен татуласып, сіздерді кінәлауы мүмкін. Бірақ көріп тұрып, жаңағы дауысты естіп тұрып, жаңағы ұрып атқанын көріп тұрып, ешқандай әрекеттер жасамасаңыздар, егер мысалы ол әйелін ертен өлтіріп қойса, немесе тағы басқа әрекеттер жасаса, онда сіздерді кінәлауы мүмкін. Себебі сіздер неге полицияға хабарласпады деп. Заң тарапынан сіздің көмегіңіз сол полицияға хабарласу. Ал басқа жағын полиция өздері тексеріп, өздері шешім шығарады. Қадірменді көрермен, біздің бүгінгі хабарымыз осымен аяқталды. Сіздердің сұрақтарыңызға жауап берген мен, заңгер Айман Омарова. Өз құқымызды білейік.